12 жасқа толған балаларға көрсетуге рұқсат берілген. Ассаламу алейкум. Эфирде сүбелі сөз бағдарламасы, сіздермен бірге Мұхтар Ниязов. Белгілі сатирик семсертілді Сейіт Кенжеахметов ағамыз күле білу өмір, күлдіре білу өнер, күлкі болу өлім деген. Қазақ күле білген, күлдіре білген халық, бірақ күлкі болған тұстары кемде-кем. Күлкінің негізінде көздің жасы жатады дейді. Яғни қоғамдағы сын пікірлерді айтқым келген ақиқат ашшы мысқылдарды жеткізуде бұл қуатты қарудың орны ерекше. Біз бүгінгі сұхбатымызда қазақ сатирасының бүгіні, өткені, болашағы туралы ой қозғамақпыз. Сонымен таныспаңыздар, студиямыздың бүгінгі қонағы белгілі сатирик, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, президент сыйлығының иегері Көпен Әмірбек ағамыз. Көпен аға, студиямызға қош келдіңіз. Өзі мынау Көпен келе жатыр деген сөз сізге бренд деп айналып кетті. Сол әңгімемізді осыдан бастасақ, Көпен қазір қай жерде келе жатыр аға? Оны әр қалай оқуға болады. Көпен келе жатыр деген сөз, әзіл келе жатыр деген мағына қалыптасып кетті. Негізінде бұл олай шықпаған басында. Мен журналистикадан бастадым. Өмір бойы терлеп, тепшіп, тергеушінің жұмысын атқардым. Азуын айға білеген сатиралық Ара Шимел деген журнал болды. Ғабит Мүсіреп бастаған, Қалтай Мұхамеджан, Оспан Қанай Бәкір, Шонат Смахан, Асқар Тоқмағамбеттер қызмет еткен. Сол кездерде Ара журналына арыз түскенде мен соны тексеріп баратынмын. Әй, кім келеді тексеруге? Осында келеді, одан бұрында басқа бір жаққа, басқа да баспасөзге, басқа немесе прокуратураға, немесе ішкі істер бөліміне жазған ғой арызды. Олар кеп жауап кете береді екен. Олар жауап кетті, енді не істейміз деп бізге жазғаннан кейін сол кім келеді екен? Білмеймін, бір Көпен деген бір келедірген жас жігіт журналист дейді. Содан мен жұрттың жылап сықтығанын жазу бір басқа. Дәл сол қазанды жапқандай төңкеріп кетіп, іспетті қу кетті деген нәрсемен сондай нәрсені көп жаздым. Жұрттың жауап кеткенін мен ашып отырдым. Содан жұртқа сөз шықты. Нелер әсіресе қиянатшылар, зорлық, зомбылықшылар, қоғамға кесепет келдіріп жатқандар ғой оның барлығы енді. Кез келген тергеушімен келісуге болады, бірақ мына жас баламен қиын жазғандарын оқып жүрміз. Бұл көнбейді ештеңе деп. Содан бастап кім келеді дегенде, міне Көпен келеді екен деген сөз шыққан жаңа. Сол кейін мынау сол сатирамыз кейін сахналық сатираға айналып кетті ғой. 40-тан кейін. 40-қа дейін бұл кәдімгі қару болды ғой сізде. 40-қа дейін Көпен келе жатыр деген ол Фелетонның объектісі, Фелетонның қаруы. Дәуір сондай, дәуір еді ғой, Фелетон. Дәуір еді ғой, қазір Фелетон жоғалды ғой енді. Сондықтан қазір эстрадалық, сахналық, екі құлаққа жеткізетін сахналық сатираға айналып кетті. Абай атамыз айтады, жігіттер ойын арзан, күлкі қымбат дейді. Біз енді қазір ең арзан нәрсе күлкі болып қалды. Мына батыста комедияларында көп жағдайда аға әрекетпен күлдіреді. Оны қарап отырамыз, жүріп кеткенде тосыннан бетіне торт жабыстырып жіберу, үстінде киімін шешіп қалу, жарқ еткізу деген сияқты. Ал біздің күлкіліміз ыммен, ишарамен, оған бір ғылыммен түсінетін, одан үлкен кісіден сұрайтын, 3-4 кісіден сұрап барып күлетін күлкі еді ғой негізі. Қазір енді ана күлкімізді, мына күлкімізді жалаңаштанып, сол күлетін объектілеріміз жалаңаштанғандықтан күлкімізді жалаңаштанып кеткен жоқ па? Қалай ойлайсыз? Жалаңаш деген сөз өте сыпайы мәдениет айтып отырсын. Тырдай жалаңаш десе болады. Қазір тырдай болдық. Әдепті күлкіден жұрдай болдық десек те болады. Неге? Біздің осы сықақшылар қауымы емес, осы қазір Қазақстанда 18 әзіл сықақ театры бар ғой. Соның әзілкеш әртістеріміз мына көрермендердің жетегінде кетіп қалды. Әдебиет деген не? Сатира деген өзі қарсылық деген сөз ғой енді. Сен өзің ойыңды, пікіріңді, көзқарасыңды, парасат пайымыңды мына қоғамда болып жатқан болымсыз тірлікке қарсы қару, қаһарлы қару бұл сатира мінгі.
Біз сол көрермендерді орта деңгейде ғана әшейін жарқшып өзің айтпақшы, жеңіл желпі отбасы ошаққа қалса, бұқи-тұқи нәрсеге көрермендер үйір болып алды. Неге? Соған біз өзіміз үйреттік. Үлкен әлеуметтік әзіл, бастары бар, қоғамдық қопарып тастайтындай түбірлі нәрселеріне оған біздің түйсігіміз жете бермейді. Сондықтан анау көрермендерді көптеп қамту үшін біз солардың жетегінде кеттік әзгі жерсіздер. Керісінше оларды тәрбиелеп, танымдық, талымдық бар, әй, көзіңді ашып қора, ол олай емес, біз мына жаққа бара жатырмыз, деп оларды мына батпақ дүниеден аппақ дүниеге қарай жетектеу керек еді. Неге? Өйткені көркем дүниені көже қатыққа айналдырдық біз. Көже қатыққа айналдырғаннан кейін көркем дүниенің да дәмі татымайды, тұщымсыз болады, тұз жоқ қой ол. Себеп неде? Қай жерден кеттік? Біз күлкінің бізде ізі бар еді ғой, мектебі қалыптасып еді ғой. Осы қай жерден бұрылып кеттік аға? Жоқ, оның бәрі нарыққа байланысты. Нарықпен келді? Нарықпен келді ғой. Қайткенде пайда табу керек, қайткенде табыс табу керек, қалтаны қампайту керек. Ал оның көзі қайда табыстың көзі? Арзан күлкіде. Жеңіл желпі әшейін. Көзбояушылық деп айтуға болады мұны. Қазақ енді аттық әзіл, тайлық күлкі деп өзі бір күлкіні айтатын болса, міндетті түрде оның бір құнын арттыратын, оның бағасын арттыратын бір қасында бір құнды сөзді айтып қосып айтатын бұрын. Қазір бағана өзіңіз айтқандай, өзі тиын-тебенге, әжік-күжікке болмайтын нәрсеге күліп-күліп өзі... Мысалы, Абайдың Қиясбай деген... Иә, қасындағы... Қасындағы кейіпкер бар ғой, керемет. Сонда керемет юморлар көп қой Қиясбайдың өзі, неге тұрады өзі? Салдырлап жүріп айтып қалған. Салдырлап күлдіріп айтып қалатыны. Әй, Қиясбай, саған осындай әдемі тауып айтқан жұртты еңсесін көтеріп, езуін екі құлағына жеткізген бір осы сөзің үшін саған Абай бір қой атады дейді. Бір қой беретін болды дейді. Сонда Қиясбай оның астын тұрған жоқ. Абайды көтеріп тұр ғой. Не дейді? Әй, Абай атам бір қой береді дейсің бе? Ол алтын басап айдатып жіберетін шығар деп айтады. Бұның бәрі енді астарлы болғанмен сол заманның әдемі ажарлы күлкісі ғой. А бізде қазір күлкі қандай? Тақырыбын айтуға мен аузым бармай тұр. Енді Көпен аға, өзіңіз айтып отырсыз, күлкі нарыққа бейімделіп, пайда табудың көзіне айналғаннан кейін осындай бір жалаңаш күйге түсті деп. Енді мына үлкен елдерге қарап отырсақ, бір ғана өзі шығып, бір қауым елді күлдіріп жатқан Петросян, Задорновтың айтатын әзілдері тіпті империялардың арасындағы кейбір шиеленістік тудырып жіберіп, тіпті оларды кейбір империяларға кіргізуге рұқсат бермей қоятын деңгейге күлкісі арқылы көтеріліп, халықтың иммунитетін бойындағы өзінің қалыптастыруға еңбек етіп жатыр. Мен ойлаймын, бұл бір адам шығып бір қауым елді күлдіріп отырған жоқ, оның артында бәленбай авторлар, жасырын жатқан авторлар жұмыс істеп жатыр. Біздің мынау сахнагерлерімізге авторлармен жұмыс істесу жетіспей ме, әлде біздің мына сатириктердің жазған дүниесі сахнаға шыққанда басқаша болып кетеді ме? Бұл не себептен? Бұның себебі былай деп ойлаймын. Мысалы, тамаша ойын-сауық отауы Қазақстандағы 18 Әлі Ысқақ театрының атасы деуге болады. Бастауы болды ғой бәрі. Бастауы болды. Осындай нәрсе жасауға болады екен ғой. Халықты қалжыңмен қарқ жасауға шіркін-ай деп жұрт ұмтыла бастады. Тамаша неге тамаша болды 10 жыл бойы? Себебі ол нарыққа бейімделген жоқ. 10 жыл бойы Тұңғышбай Жаманқұловты, Құдайберген Сұлтанбаев, Уәйіс Сұлтанғазы, Мейірмен Нұрекеев, Тоқсын Құлыбек, Лида Кәденова, Бауыржан Ибрагим ең соңынан келген. Соның барлығы тамашада тегін ойнады. Билет Республика сарайында 3000 адам көрерменге билет сатылған жоқ, тегін шақырылды. Авторлар да сондай. Ана Оспанхан ағадан Шонасы Маханұлдан Берғари Аманжиннен Басқар Битановқа дейін осы барлығы жазып Толымбек Әлімбеков, Жарасхан Абдыраев, Шөмішбай Сарипқожин бәрі жазып қатысты. Неге? Ақша табайын деп емес. Біз асарға бардық. Тамаша ажарлы күлкінің асарына айналған болатын. Кейін қаржыға кеп тірелгеннен кейін күлкі қарқ болмай қалдық. Неге? Күлкінің өзі сатылымға айналды ғой. Осыдан әңгіме. Күлкі сатып ақша таптық қой? Күлкі сатып ақша таптық. Үстіне баға қойдық. 20%, 30% саудагерлер қояды. Бағасыз байлық еді ғой бұл, иә? Бұл бағасы жоқ байлық еді ғой. Мынау адам бір сөйлейді, сөйлеген кезінде оны кім екенін көріп тұрасың сөзінен.
тілінің ұшымен сөйлейтін адамдар бар, немесе жүрегінің ішімен сөйлейтін адамдар бар. Міне сол кездегі күлкінің кереметтілігі сондай, жүрегінің ішіменен екі иық сертілдеп күлшеді ғой. Ал біз қазір күлкіні тілінің ішімен ғана әйтеуір бір күлдіруге, әйтеуір бір көрерменнің көңілінен шығуға тырысамыз. Күлкі ұлтсыздана ма? Неге? Ол әр халықтың өзінің әдеті, ғұрпы, дәстүрі, салт санасы болады. Айталық, өзбектердің әскиясын біздің Қазақстанға ең жақын деген. Әкелсең, кейбір жағдайын түсіне бермейсің. Әжінесін Мәскеуге келіп, Юрий Никулиннің 2 сағаттық керемет комедиялық цирктік әдемі юморлық күлкісін көрген кезінде қасында Қалтай Мұхамеджанов отыр, аудармашысы бар, аударып отырыпты Никулинді. Бүкіл мәскеліктердің бәрі шексіз есі қатып күлгенде бір рет езу тартпаған ғой. Қалтай Мұхамеджанов сұрапты әзінесінен: «Әзіз бей, сіз неғып күлмедіңіз?» деп. Жоқ, бәрін түсіндім, аударып отыр. Сіздер өте бір ұсақ түйек, өте бір арзан нәрсеге күледі екенсіздер. А біз арзан нәрсеге күлгенде жағдайға әлі жеткен жоқпыз деп. Осының өзі күлкілі ғой. Көрдіңіз бе? Сондықтан біз арзан нәрсеге күліп жүрміз ғой қазір. Енді адамның қалай күлгеніне қарап, оның әдебін байқауға болады, неге күлгеніне қарап, оның деңгейін байқауға болады дейді ғой. Сонда біздің күлкіміз қазіргі деңгейімізді көрсетіп тұр ма? Біздің күлкіміз қазіргі қоғамның бет бейнесі, техника тілімен айтқанда кісіре көшірмесі ғой. Басқа ештеңе де жоқ. Оспан ханның әзілдерін болсын, естеліктерін болсын, өзіңіз сияқты бір ерекше тебіреніспен еске алатын адамдар кемде кем аға. Қазіргі сатириктеріміздің өз осы негізі топырағымыз белгілі, құнарымыз белгілі. Неге өстіп бір аға бір ауыз толтырып шығатын сатириктер шықпай жатыр қазір? Мүмкін сатираға белгілі бір деңгейде бір құзырет беру керек шығар тағы да. Бұл елдің көкейінде жүрген мәселе ғой. Оспанханның орны бос тұр. Мен ашып айтайын өзімді. Біз 10 сықақша жинадық, сол Оспанханның орнын толтыра алмай жүрміз. Орны бос тұр. Ол өмір бақи босап кетпейді. Ол бір кішкене демалып жатыр. Оспанханнан кейін сықақша. Толысып жатыр ма, әлде де болса? Ол толғатып жатқан болу керек қазақ. Бір Оспан ханды толғатып жатыр. Оспан хан ағамның әшейін ол тума талант қой. Айырмашылығы не деді аға Оспан хан ағамыздың? Оның айырмашылығы ауыз әдебиетінің үлгісіменен ғасырлар бойы қалыптасқан біздің дәстүрлі жыраулар болады ғой. Иә, иә. Тыңдарғандардың тіпті мына Кереңнің өзіне құлағына жететін, соқырдың өзіне көзіне көрсететіндей бұл эпикалық тұрғыдан езу тартар жасады ғой. Біз айтамыз, жағымпаз. Ой, еңкейгенде екі бүктеледі дейміз ғой. Оспан хан оны бір жаңылтпаш қып жазды. Асыл қазы басын қазып еді, асыл қазының қасындағы қасым қазы да асыға басын қазады дейді. Осыдан 50 жыл бұрын осыған дәл бүгінгідей ұрлық болмаса да бірді жарым қалтаға түсетін ұрыларды жазды. Бір ұрыны бір ұры ұрды, бір ұры қарап тұрды дейді. Осы кім жазады? Оспан хан аға бұны қайдан үйренді? Ол ауыз әдебиетінен үйренді. Ауыз әдебиетінен өзінің ауылдағы әжелері, Тамаша деген ол кісінің әжесі болды ғой. Аты Тамаша, 102 жасқа келіп қайтыс болды. Сол 78 жылы Тамаша әзіз ойын Оспан отауы келгенде, атын қалай табамыз деп, кім қоямыз деп жүргенде, Оспан хан ұсыныс жасады, Тамаша деп қойыңдар деп. Ат қоюдың өзінде де керемет нәрсе қоймыз керек. Сол ауыз әдебиеті қайда? Мысалы жаңылтпаш деген кішкентай бесіктен бері шыққан, енді кішкентай тайтай басқан, тілі ырға келмеген балдарды үйрету үшін жаңылтпаш ойлап тапқан біздің бабаларымыз. Ал Оспан хан ағам сол тілі мына жарық дүниеге жақсы келмейтін өңшең саппастарға сатираның тіліменен күлкінің ұрығын септі ғой. Не дейді біздің әжелеріміз? Жаңылтпаш мысалы 66 ала баспақ бақтым. Сол 66 ала баспақтың ішінде бір тарғыл тарғақ бас ақ баспақ бар.
Сол тарғыл тарғақ бас ақ баспақты, мен тарғыл тарғақ бас ақ баспақ демегенде, кім тарғыл тарғақ бас ақ баспақ дейді? Ал айтып көріңіз. Осыны бала, үлкенде кішеде осыны оқығанда күледі. Мен айтар едім, осы 66 ала баспақтың ішіндегі Османға бір жалғыз тарғыл тарғақ бас ақ баспақ еді ғой. Бір тарғыл тарғақ бас ақ баспақ, ол қазақ маңдайына бітеді, өйткені бүйтіп тұрып қалмайды ғой. Мына ауызекі сахналық күлкіден гөрі біздің көркем әдебиеттегі күлкіміз әлдеқайда қою, әлдеқайда бір ұлт ұстап тұратын, ұйыстыратын бір орын еді. Оның бірден бір жаңа айтқан, өзіңіз айтқандай, қазақ күлкісінің қара нарлары қызмет еткен Ара журналы өзінің кеңес үкіметінің тұсында да одан кейін кездерде де өзіне артылған жүкті артығымен атқарды. Тіпті Қалтай Мұхамеджановтың өзі Ара жабылғаны қазақ сатирасының қара жамылғаны деп үлкен бір баға берді. Ара журналыға қазіргі жағдай қалай? Ол Ара журналы кешегі кеңес үкіметінің кезінде бұны қару өтіп жақсы жұмсады. Ара бүгінгі тілмен айтқанда сол кездегі совет үкіметінің киллері болды. Оның барымташысы болды. Бірақ шын мәнінде ол халықтың қамқоршысына айналды. Кім жылап сықтайды, кім зорлық зомбылық көреді, соған араға шыққан материал бойынша ара шашы болды, ара түсті. Сонда 1975 жылы Османға Әубәкірдің айтқан сөзі есімде. Ара болады, шаққан жер жара болады деген. 94 жылы Ара журналы жабылғанда, жаңа өзің айтқандай қалекеңнің Ара жабылғаны қазақ сатирасының қара жамылғаны деп айтып кетті. Енді осы қазір Нұр Отан партиясы қолға алып, сол кезде Нұр Отан партия төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек болатын. Қазіргі ұйымдасқан қылмысқа, сыбайлас жемқорлыққа қарсы күресті күшейтудің бірден бір жолы баспасөзді, бұқаралық ақпарат құралдарын тиімді пайдалану керек деп айтқан жоқ қой елбасы. Иә. Соның бірден бір қаруы қайсы? Күлкі ғой енді. Күлкінің ошағы қайсы? Ара журналы. Сол жабылып қалған Ара журналын қайтып ашып, қазір Нұрмедия қаржыландырып, Нұртөре Жүсіп басқарып жатқан республикалық Айқын газетінің ішінен айына 2 рет 16 бет болып шығып келеді. Өзіңіз басындасыз, иә? Өзім соның редакторымын. 5-6 қызмет істейміз. Ішінде дизайн сүйреші бар, дизайнер ішінде ғана. Қамшының жағында 4-5 ғана қызметкеріміз. Мен ойлаймын, баяғы ара қайда кетті, соны аңсайды. Бәрібір осы газет болғанмен де осы араны журнал етіп қайтып шығарса, қайтып тірілсе қалай болар екен? Өйткені заманның талабы осындай ғой. Жаңа заманның өз күлкісі бар, иә? Осыны бір баспасөзде. Баяғы заманда бабаларымыз айтып кеткен ғой. Ауыз әдебиетінде 18-ші ғасыр ма, 17-ші ғасырда ма шыққан. Қарға келіп, қарқ етіп, қалқып ішіп, ол кетті. Көбелек кеп, көмпетіп, көлкіп ішіп, ол кетті. Сауысқан кеп, саңқ етіп, сарқып ішіп, ол кетті. Міне қалқып ішкен қарғаларың, сарқып ішкен сауысқандарың дәл бүгінгі. Аспандағы құсты жердегі жем ұятқа қалдырады дейді. Қандай біздің қырандарымыз, аспандап жүрген құстарымыз, шіркін қанаты қандай қайырылмасын деп тілеп жүрген кезімізде жердегі жемді көріп тұрып тұзаққа түсіп қойып масқарап жатқан жоқ па? Міне араның негізгі міндеті де нысанасы да осылар қазір. Сол үшін ара керек болды. Сондықтан ол күлкі қаһарлы қару, оны қолдан түсіруге болмайды. Аға, бізге арнайы уақыт бөліп келген үшін үлкен алғыс айтамыз. Қазақ сатирасының осы отын жағып, алауын өшірмей жүре беріңіз ортамызда. Сізіңізден келе жатқан осы жас сатириктерге, күлкінің қаруын ұстаған жігіттерге жөн сілтеп, жол сілтеп жүре беріңіз. Алла мол денсаулық, шығармашылық. Рахмет. Табыс берсін. Бүгін көрермендеріне дұғай сәлем. Құдай күлкіден айырмасын дейді ғой. Әмин. Әдемісіз. Біздің бүгінгі бағдарламамыз осы жерден тәмам. Ел мен жұрт аман, ойымыз орамды, сөзіміз сүбелі болсын.